Сюнхуй халықаралық университетінің алғашқы ректоры, академик түріктанушы Мейірбек Оразұлына арналған дәстүрлі Ораз оқулары түрік өркениетінің ғылым мен білімді дамытуға қосқан үлес атты халықаралық ғылыми конференциясы 5-ші рет ұйымдастырылды. Шараға әлемді ғылымға үлес қосып жүрген ғылым майталмандары қатысты. Конференция аясында Қазақстан-Малайзия бірлескен IT факультетінің ресми ашылу өтті. Ғұмырын ғылымға арнаған Мейірбек Оразов құрметіне орай ұйымдастырылған конференцияның жыл санап аясы кеңейіп, қатысушылардың саны артып келеді. Әсіресе елімізге танымал түркітанушы ғылымдардың көптеп қатысуы көңіл қуантады. Осындай тағылымды жиынға қазақстандық және шетелдік жоғарғы оқу орындары арқау болып отыр. Халықаралық статусын алғанына бір жыл толған оқу ордасы Путра Малайзия университеті арасында Қазақстанда алғаш рет компьютерлік ғылымдар және IT факультетінің ашылуына байланысты меморандумға қол қойды. Қазақстан педагогика ғылымдар академиясының президенті академик Асқарбек Құсайынов Силкуэй университетінің құрылу тарихына тоқталып өтті. Бүгін университетке өте үлкен халықаралық деңгейде конференция өтіп жатыр, соның жұмысына сәттілік тілеуге рұқсат етіңіздер. Бақыт сондықтан әйтседе университетке келгеннен кейін сіздердің алдарыңыз осы бірер уақыттарыңызды алып тұр, тарихқа үңілгім келіп тұр. Сіздердің музейлеріңізде мынау министр Шаяхметовтің 13 апрель 1993 жылы қол қойған бұйрығы бар. Осы бұйрықтың төменгі жағында бұйрықты ұсынған Құсайыновтың фамилиясы бар, сол Құсайынов кенеді. Сонау 92 жылы Мақтияр келіп маған, Мадиярдың әкесі. Өзі мен елімізде 91 жылы енді ғана өзіміз егемен ел болғанбыз. Осы жүрегіміз толқулы, бәрімізде бір ерекше бір патриоттық сезім. Қалай қазақ елімен егемен ел болған деген жерде соны әлемдегі озық елдердің қатарына қосамыз деп жүрген аман ғой сол кезде еңбекке келген адамдармыз. Осы мемлекет дегеніміз мекемелер деген Қазақстанда болмаған. Соны қалай болады деген сұраққа жауап беру мәселесі біздің басқармаға тапсырылды. Біз ең алғаш рет қаулы жасадық, үкіметтің білмейміз, шетелді зерттейміз. Ол кезде мен стратегиялық даму бағдарламасы басқармасын басқаратынмын. Ол кезде министрліктің құрамында комитет жоқ, департамент жоқ. Ол кезде жаңағы министрлер, сонан кейін басқарма басшылары. Сол уақытта таныстық бәкеңмен өте бір қарапайым, терең, ақылды білімі терең, мәдениеті жоғары, өте сыпайы ғалым азамат келді кабинетіне. Соның ойын айтты, осылай бір университет оқу орнын құрса деген. Содан ол өзінде бәріміздің жүрегімізде бір үлкен сұрақ бар көңілімізде, қалай болады бұл? Ең алғаш рет елімізде сол мемлекеттігіміз оқу орнында ашылайын деп жатыр. Оған қалай ашамыз, қалай талаптар қоямыз деген. Енді осы сөзді қысқарта айтсам, сол кезде сол басталған осы үкіметтік емес мекемелердің көпшілігі оқу орындарын қазір жақсы деңгейде көтерді. Бұл кезде мынадай жазылған екен: признать педагогический колледж Ахмет Ясинов в качестве негосударственной средней специальной и высшего учебного заведения и представить право на образование. Одан кейін алғашқы рет нөмір екінші лицензияны осы Шымкент қаласындағы Аль-Губейдадан Шығыстану институтының мекемесі деп жүрген екеніз бар. Ал мен бүгін тебіреніп тұрған себебім сол кезде қолдаған университеттің бүгін осындай үлкен дәрежеге жетіп, өздеріңіз де қазақтың жастарына жақсы тәлім тәрбие берген университеттің ең алғашқы қадамға үлес қосқан үшін өзім кәдімгідей мақтанып тұрмын.
Жылы Халықаралық университет дамуының айшықты бағыты ғылымды дамыту, университетті ғылым орталығына айналдыру. Сондай-ақ 2025 жылға қарай кадрларды байытып, жастардың ғылымға деген қызығушылығын арттыруды көздейді. Осындай алыс жақын шетел ғылымдарының басын қосып, ғылыми конференция өткізу университет үшін зор мақтаныш. Бүгінгі негізгі халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияны ұйымдастырып жатқанымыз, бұл 2014 жылы бастағанбыз. Орасылар оқулары деп, осы жылы 5-ші рет ұйымдастырып өткізіп жатырмыз. Юбилей деп айтсақ та болады бұл. Енді біздің бірінші ректорымыз университетімізді Мейірбек Оразовны атындағы Оразов оқулары ғылыми тәжірибе конференция жылда бұл өтейтін конференция, бұл үлкен Қазақстан елінде үлкен түркі танушы ғалым болған. Қазіргі таңда конференциямызға ондан жуық астам шет елдер мемлекеттен қонақтар әріптестеріміз келіп қатысуда. Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институт бұл еліміздегі түркі тану саласы бойынша дәстүрлі орталықтарының бірі. КСРО заманда Татарстан, Башқұртстан, Чувашия, Тува, Алтай, Хакас, Якут, Қарашай балқарлар, Ноғайлар, Құмықтар, одан кейін Өзбекстан, Қырғызстан, Әзербайжаннан, Түркменстаннан көптеген ғалымдар біздің институтымыздағы докторлық мамандандырылған диссертациялық кеңеске келіп, өздерінің докторлық кандидаттық диссертацияларын қорғаған. Үлкен халықаралық түркітану орталығы құрылған біздің институтта. Үлкен ғалымдар Әбжан Құршанов сияқты, Смет Кенсбаев сияқты, Ғұбайдұлы Айдаров сияқты, Құлмат Өмірлиев сияқты, тағы басқа көптеген ғалымдар сол іргелі еңбектерін кезде түркітану бойынша берген. Енді Мейірбек Оразов, сол мерекеге арналып отыр ғой конференция. Ол да Әбдулі Тоғанбайұлы Қайдаровтың ізбасарларының бірі. Әбекең кезінде түркология кіріспе деген кітапты жазған. Мерекеңді үлкен 80-ші жылдардың өзінде сол түркітануға кіріспе деген үлкен бір оқулықты жазып, оны тек қана жазумен шектелмей, оны ары қарай кәдімгідей бір дәріс беру курсына айналдырған. Ол сол заманда бұл ерлікпен пара-пар іс еді, өйткені ресми кеңес үкіметінің саясаты рұқсат бермеген осындай зерттеулерге. Жалпы көне тарихымызды, мәдениетіміздің бастау алатын кезеңдерін зерттеуге ресми түрде тыйым болған, жоғары жақтан қаржы бөлінбеген. Соған қарамастан осыншама бір қор еңбекті мерекен атқарып, өте сапалы, өте жан жақты сондай жұмыстарды жүргізді. Сондықтан бүгінгі біздің қазір енді тарихымызға бір бетбұрыс болып жатыр ғой. Рухани жаңғыру, бағдарламалық кәдімгідей бір үлкен тапсырмалар, сосын анау ұлы даланың жеті қыры деп қазір мемлекет тапсырма бере бастады. Осы өзіміздің төл тарихымызды, төл мәдениетімізді жүйелі түрде, жоспарлы түрде ғылыми принциптерге сүйене отырып зерттеу керек деп айтып отырды тапсырма бере. Бірақ осының бәрін қиын замандарда бірінші болып кәдімгідей бастаған ғалымдардың бірі әрі бірегей Мейірбек Оразов. Сондықтан біздің борышымыз деп есептейміз осындай үлкен салиқалы басқосуларға келіп үндерімізді қосу. Айғаным Шаймерден, Қызақ жол, Рахманқұлов, Айғақ қоғамдық телеарнасы.